Аңыздың ақыры Әбіш Кекілбаевтың ойшылдығы мен парасатты суреткерлігін айрықша дәлелдейтін, жазушының шығармашылық тың табысы дерлік өзіндік концепциясы бар дүние. Шығарманың атауына байланысты қаламгер оның аңыздың ақыры деп аталатын себебі ақсақ темір артында ешкім ұмытпайтындай аңыз қалдырам деген мұрат тұтқан. Не істесе де сондай керемет зор қылып істеуі, не істесе де ешкім қайталамайтындай, өзіне бұрын ешкім істемегендей қылып істейтін жоспары болған. Адамға зорлық жүрген жердің өзінде ішкі сенім болмай қалатындығы сонша, керемет алапат нәрсенің бәрі пендешіліктің бір жай көрінісі болып қалатындығын тұспалдап жеткізетін роман жазу керек болды дейді. Роман басында әміршінің тынымсыз ойға, небір қиялдарға бөлейтін ұзақ жол бойындағы оңашалық, жалғыздық болса, еліне келген соң оны әуре сарсаранға салған нәрсе қызметші әйел әкелген өзегіне құрт түскен қызыл алма. Әмірші осы бір өзегіне құрт түскен қызыл алма арқылы үй ішінің өз шаңырағы астындағы алауыздықты, өзі жоқта орын алған опасыздықты ғана түсініп қойған жоқ. Сонымен қатар жалған өмірдің өткіншілігін, жер жүзінің жартысын билеген қаһары да, атағы да жер жарған даңқ пен дақпырттың да шын ғашықтың жүрегіне шығып, көңілінен қаланған мұнара меңзеп тұрған адалды таза махаббаттың жанында ешқандай мәні жоқ екенін де түсінеді. Және де үлкен күйреуге ұшырайды. Осындай психологиялық сәттерді ашуға ұмтылу Кекілбаев стиліндегі бір ерекшелік.